Сәлем достар, сіздермен бүгін күнделікті жасап жүретін рожкидің ерекше әдісімен бөліскім келеді. Менің жолдасыма өте қатты ұнады, сіздерге де ұнайды деген ойдамын. Видеоны соңына дейін көріңіздер. Ең алдымен филені осылай төртбұрышты етіп турап аламыз және қызып тұрған майымызда қуырамыз. Филеміз қуырылып жатқан кезде болгар бұрышын ұсақтап тураймыз. Мен жарты болгар бұрышын қостым. Егер сіздерде адам саны көп болса, толық бір болгар бұрышын қоссаңыздар болады. Одан кейін чесногымызды ұсақтап тураймыз. Қуырылып жатқан филенің үстіне салып, жақсылап араластырамыз. Үстіне қажетіне қарай тұз саламыз және бұрыш қостым. Бір ас қасық соя тұздығын қостым. Жақсылап араластырамыз. Бетін жауып, орташа отта қуырамыз. Филе қуырылып жатқан кезде суымызға 2 шай қасық тұз салып, қайнаған суымызға рожкиімізді саламыз. Егерде сіз өзіңіздің уақытыңызды алмайтын, оңай және тез дайындалатын тағам түрлерін іздеп жүрген болсаңыз, міндетті түрде менің каналыма тіркеліп қоюды ұмытпаңыз. Үлкен сорпа ішетін кесемен бір ас қасық томатымызды салып, жақсылап араластырамыз. Одан кейін табамызға құямыз. Астын ең төменгі отқа қоямыз. Бұл тамақ бар жоғы 15-20 минутта ғана пісіп шығады. Сіздің уақытыңызды алмайды. Тамағымыз қуырылып, пісіп жатқан кезде үстіне себетін сырымызды теркадан өткізіп қоямыз. Мінекей біздің рожкиіміз пісті. Енді сол піскен рожкидің суын сарқытып табамызға саламыз. Жақсылап араластырамыз. Үстіне сырымызды саламыз. Рожкимен бірге араластырып жіберсеңіздер де болады, немесе рожкидің бетінде араластырмай дастарханға ұсынсаңыздар болады. Міне біздің тамағымыз дайын болды. Уақытыңызды алмайтын, оңай және дәмді ас болсын, жасап көріңіздер.